Нұрсұлтанда сағат 11:00, біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінінде Жанар Меңдігерей. Алда көретіндеріңіз. До мен Джо арасындағы дода. Дональд Трамп пен Джо Байден қатысып жатқан Америкадағы саяси бәйге мәреге таяды. Тәртіп сақшыларына жұмылған жұдырық. Көше бұзықтары ұлттығылан сарбазларын ұруға ұмтылған. Күдіктілер қолға түсті. Мүмкіндіктік шектеуме мүгедек жандардың мұңын кім тыңдар? Онлайн арқылы құжат алуда қиындыққа тап болғандар арна тілшісіне арыз армандарын жеткізді. Енді осы және өзге де жаңалықтар толығырақ. 9 қарашадан бастап Түркия мен халықаралық әуе рейстерінің саны аптасына 33-ден 20-ға дейін қысқарады. Ел аумағында коронавирустық инфекцияның таралуына жол бермеу жөніндегі ведомствоаралық комиссия осындай шешім қабылдады. Сондай-ақ мемлекеттік шекарадағы шектеу шаралары ұзартылады. Атап айтқанда, Қытай Халық Республикасы мен Үндістаннан келетін транзиттік жолаушылардың Қазақстан аумағында 72 сағат визасыз болуын тоқтата тұру туралы шешім келер жылдың 1 қаңтарына дейін созылады. Сонымен қатар 57 елдің азаматтары үшін визасыз режимді тоқтата тұру 2021 жылдың 1 мамырына дейін жалғасады. Бұдан бөлек комиссия отырысында республика бойынша карантиндік шараларды күшейту мәселесі де сөз болды. Қазіргі таңда әлемде вирустың таралуына қатысты жағдай өте күрделі болып тұр. Елімізде бірнеше өңірлерінде вирусты жұқтырған адамдардың саны өсуде. Сондықтан өңірлерде карантиндік шараларды күшейту және жалпы елімізде санитарлық жағдайды қатаң бақылауға алу вирустың таралуына жол бермеу аса маңызды міндет болып табылады. Түрк әлеміндегі мәдени және тарихи маңызы зор Түркістан шаһары түрлене түседі. Қазір қала тұрғындарының саны 176 мыңнан асып жығылады. Алдағы 5 жылға қарай халық саны 250 мың, ал 2035 жылы 350 мыңға жетеді деген болжам бар. Сондықтан шаһардың сәулетін көркейтіп, инфрақұрылымды тиімді жүргізу мақсатында қаланың 5 жоспары егжей-тегжейлі қарастырылды. Бүгінгі үкімет отырысында бас жоспардың жобасы таныстырылып, халықаралық туризмнің ошағына айналуы тиіс шаһардың кешенді жоспары көңілден шығып, қаланың бас жоспары бекіді. Әлеуметтің әлжуасы тобы паналаған 83 мыңнан астам тұрғын үйде өрт қауіпсіздігі ескерілмеген. Әр өңірде жүргізілген рейд нәтижесінде бірқатар нысанда бұл олқылықтың орны толтырылды. Алайда 10 мыңнан астам үй әлде қауіпті жағдайда. Бұл туралы үкіметтің отырысында айтылды. Төтенше жағдайлар министрлігінің хабарлағандай қауіптің алдын алатын 12 мыңнан астам дабыл құралдары орнатылған. Жыл аяғына дейін тағы 11 мыңын орнату жоспарда бар. Статистикаға сәйкес жыл сайын орта есеппен 20-дан астам адам иіс тиіп көз жұмса, газ баллондарының жарылысы кезінде 40 адам қайтыс болып келеді. Бұған көбіне газ қондырғыларын дұрыс орнатпау, пеш мұржасының істемеуі немесе пешті дұрыс қолданбау себеп. Сондай-ақ елдегі 400-ден астам жылу және энергиямен қамтушы нысанды тексере келе 45-сінде өрт қауіпсіздігінің ережелері бұзылғаны анықталды. 387 нысандағы қазандықтарды жөндеу мәселесі әлі шешілмеген. Сонымен бірге республикадағы өрт сөндіру кезіндегі қолданылатын 15737 су гидранты істен шыққан, әсіресе тозған гидранттар Ақмола, Қарағанды, Шығыс Қазақстан, Жамбыл мен Алматы облыстарында көп тіркелген. Үкімет отырысында мәлім болғанда, 2 жылда төтенше жағдай қызметінің техникасын жаңғыртуға 31 миллиардтан астам қаржы қарастырылған. Дегенмен Маңғыстау, Шығыс Қазақстан, Қызылорда және Батыс Қазақстанда материалдық техниканы жаңғыртуға қаржыландыру әлде жеткіліксіз. Ал Түркістан облысында 100 келіден астам марихуана тәркіленді. Ал Қызылордада заңсыз аң аулаған 3 тұрғын ұсталды. Осы және өзге де жаңалықтар оқыс оқиғайдарында. Шығыс Қазақстан облысындағы Прогресс ауылында тұрғын үй өртенді. Тілсіз жаудың салдарынан баспананың сау тамтығы қалмаған. Қызыл жалынның күштілігі соншалық ауладағы шаруашылық нысандарын да жалмады. Өрт сөндірушілер үйден 3 газ баллонын алып шықты. 160 шаршы метр аумақ от қоранған. Алдын ала болжам бойынша оқыс оқиғаға электр жабдықтарын қолдану кезінде қауіпсіздік қағидаларының сақталмауы себеп болуы мүмкін.
Түркістан облысында полицейлер есірткі тасымалына қатысты екі деректі анықтады. Алматы, Ташкент, Термез, Таш жолында қос көліктен марихуана заттары толтырылған полиэтилен пакеттері табылды. Бірінен 60 келі, ал екіншісінен 48 келі шықты. Қазір сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Павлодарда қоғамдық тәртіпті қадағалап жүрген сарбаздарға мас адамдар қарсылық көрсетті. 26 және 37 жастағы азаматтар ұлттық ұлан жауынгерін ұрып жіберді. 25-те 12 әскери бөлімінің сарбаздары бұзақыларды дереу ұстады. Бұзақылық бабы бойынша тергеу басталып, сот медициналық сараптама тағайындалды. Күдіктілер әзірге уақытша ұстау изоляторында қамауда отыр. Сарбаздар қоғамдық тәртіпті бұзу дерегі бойынша екі азаматты учаскелік полиция бөліміне жеткізбек болған. Мас ер адамдар бұған келіспей қарсылық танытты. Олар жауынгерлердің біріне соққы да жасады. Қазір бұл оқиғаға қатысты тиісті жұмыстар жүріп жатыр. Қызылорда облысында заңсыз аң аулаған үш тұрғын қамауға алынды. Полиция қызметкерлері Арал теңізі маңынан Нива автокөлігін тоқтатты. Көлікте үш атыс қаруы, 140 оқ дәрі, 56 келіден астам балық және 37 жабайы құс табылды. Ұсталғандар еш жерде жұмыс істемейтін Арал қаласының тұрғындары екені анықталды. Тексеру кезінде бір аңшы мылтығы ішкі істер органдарында тіркелмеген болып шықты. Тергеу жұмыстары жүргізілуде. Алматы облысының тұрғыны ұлының сүндет тойына арнап таш жолдың бойында көкпар ұйымдастырған. Шабандоздар көлік қозғалысына кедергі келтірді. Оқиға орнына дереу жеткен полицейлер барлығын таратып жіберді. Көкпарды Долан ауылының 38 жастағы тұрғыны ұйымдастырғаны анықталды. Ол карантин талаптарын бұзғаны үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Ал Петропавлда кәріз коллектор жарылды. Кеше кешке жер астындағы ескі құбыр сыр беріп, тұрмыстық қалдықтар жан жаққа жайылды. Осыған байланысты жол қозғалысына шектеу қойылып, көше жабылды. Апаттық қызмет мамандары түні бойы тазалау жұмыстарын жүргізіп, ақауды таңертең ғана анықтады. Қазір олар жерді қазып, жаңадан 28 метрлік пластмасса құбыр салайын деп жатыр. Бұл апат маңайдағы тұрғын үйлерге кер әсерін тигізген жоқ. Қалдықтарда арнайы көліктер сорып шығарып жатыр. Жөндеу жұмыстары кешке дейін аяқталады. Асфальтты қалпына келтіріледі. Ал Австрияда теракт. Вена қаласының орталығында әзірше белгісіз біреулер тұрғындарға оқ жаудырған. Оқиға кезінде үш адам қайтыс болған, 15 кісінің жараланған жайында да айтылды. Олардың арасында полиция қызметкері де бар. Австрия канцлері Себастьян Курц өзінің твиттердегі парақшасында бұл нағыз теракт деп мәлімдеді. Күшті құрылымдар маңызды ғимараттарды назарда ұстауда армияда күзет жұмыстарына жұмылдырылды. Полиция лаңкестердің ізін кесуде. Төрт күдікті ұсталды деген ақпарат тарады. Тіпті біреуі қақтығыс кезінде оққа ұшқан. Жағдайға байланысты ішкі істер министрі тұрғындарды уақытша көшеге шықпауға шақырды. Мектептерде сабақ тоқтатылған жайында ресми ақпарат жоқ, дегенмен оқушылардың мектепке баруына рұқсат етілді. Қала қалпына келгенше тұрғындарға бейсауат жүрістен бас тарту сұралды. Ал Грекияның Самос аралындағы босқындар лагерінде өрт шықты. 650 адамға арналған лагерде 4200-ден астам мигрант мекендейді. Ақпарат көздерінің хабарлауынша өрт таңғы сағат 4 кезінде басталды. Оқиға орнынан жеті өрт сөндіру техникасымен ондаған маман жұмылдырылған. Апаттан шамамен 15 шатыр күлге айналды. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Құтқарушылар дер кезінде адамдарды эвакуациялап үлгерген. Өрттің шығуына не себеп болғаны әзірге белгісіз. Оған осы жайтқа қатысты тергеу ісі басталды. Айта кетейік, аймақ қазанның 30 күні жер сілкінісінен де зардап шеккен болатын. Ал Түркиядағы жер сілкінісінен қаза тапқандардың саны 98-ге жетті. Қазір ауруханада 200-ден астам науқас ем қабылдап жатыр. Бұған дейін табиғат апатынан 85 адам мерт болғанын хабарлаған едік. Елдің төтенше жағдай және табиғат апаттары агенттігінің хабарлауынша аймақта құтқару іздестіру операциясы әлі де жалғасып жатыр. Естеріңізге салайық, жұма күні Егел теңізінде қуаты 7 балл болатын жер сілкінісі тіркелген еді. Салдарынан Измирде 20-ға жуық көп қабатты үй қирап қалды.
Ал ақшта басты саяси дода өз мәресіне таяды. Америка халқы елдің 46-шы президентін таңдайтын болады. Сайлау пандемия уақытында өткендіктен тұрғындарға дауыстар ерте жолдауға және пошта арқылы таңдау жасауға рұқсат берілген еді. Бүгінге дейін қанша адам дауыс беріп үлгерді? Жалпы сайлау қарсаңында елдің жалпы көңіл күйі қалай? Арнаулы тілшіміз Талғат Алман баяндап берсін. Ертең америкалықтар өздерінің 46-шы президентін ғана емес, сонымен қатар төменгі палат өкілдерінің жаңа құрамын және де сенаттың 1/3 бөлігіне дауыс береді, өздерінің таңдауларын жасайды. Енді бұл елдегі жалпы ақштағы сайлаудың ерекшелігі сол, ақшта мына өзге елдердегідей сайлау алдындағы тыныштық күні деген ұғым түсінік жоқ. Яғни президенттікке үміткер кандидаттар сайлау күніне дейін, яғни биылғы 3-ші қарашаға дейін соңғы күндерді қоса үгіт-насихат жұмыстарын жүргізуге толықтай құқылы. Мысалы, бүгіннің өзінде Трамп пен Байден бірнеше штатта болды. Осы орайда Пенсильвания штатындағы сапарын айтуға болады. Пенсильванияны таңдап отырғанының өзі тегіннен тегін емес, яғни кездейсоқ шешім емес. Біріншіден, бұл құбылмалы штат саналады, яғни swing state деп аталады. Және екіншіден, Пенсильванияға электоралды колледждің жалпы 20 дауысы берілген. Көптеген штаттармен салыстырғанда бұл өте үлкен көрсеткіш. Бүгінге дейін 97 миллион адам дауыс беріпті, және оның 35 миллионға жуығы мына сайлау учаскелеріне барып дауыс берсе, 62 миллионға жуығы поштамен жасалған дауыстар екен. Бұл енді 2016 жылғы жиналған барлық дауыстардың 1/3 бөлігін құрайды екен. Және де ақыш тарихындағы рекордтық көрсеткіш тіркеліп отыр. Енді қазіргі мына өзекті сұрақтардың ішінде мына ертеңгі сайлаудың қорытындысы жайлы, немесе кімнің жеңетіндігі жайлы сияқты сұрақтардан бөлек, сайлаудың қорытындысы бірнеше штаттардағы жаппай тәртіпсіздіктерге әкелуі мүмкін деген пікірлер көптеп айтылып жатыр, баспасөз беттері мен арналарында талқыланып жатыр. Бұл көтерілістер не себепті және қашан болуы мүмкін деген сұрақты біз де сарапшыға қойып көрген едік. Дәл қазір пікіріне назар аударайық. And how intense it will be or where protests will be. Тәртіпсіздіктердің орын алуы әбден мүмкін. Ол қорытындыға байланысты. Дегенмен мұндай тәртіпсіздіктерді кімнің бастайтыны белгісіз. Бір білетінім, қазірдің өзінде Трамптың қолдаушылары Нью-Йорк қаласындағы көпірлердің бірін жауып, Нью-Дерсидегі жолдарға бөгет қойып жатыр. Тіпті Техаста өткен Байденнің халықпен кездесуіне кедергі жасаған жайттар да тіркелген. Дегенмен ертең тәртіпсіздік орын ала қалса, оның қалай өрбитіні және қайшама да болатыны әзірше белгісіз. Және ол сайлауда кімнің жеңетініне байланысты болуы тиіс. Біздің тілек қан төгістің аулақ болсақ екен. Халықтық сауалнама бойынша Байден сонау наурыздан бері алда келе жатыр. Дегенмен де 2016 жылғы сайлауды білесіз, барлығы соңғы сәтте өтіп кетуі мүмкін. Қазіргі біздегі ақпарат бойынша Байден кем дегенде 10-11% бойынша алда келе жатыр, және де мына swing state деп аталатын құбылып тұратын штаттардың көбінде де Байден алда келе жатыр. Және де менің бір байқағаным, мына біз тұрған Вашингтонның өзінде де, көшелерінде де дүкендер, мысалы сауда орталықтары, ресторандар, ғимараттар өздерінің бірінші қабаттарын арнайы тақтайлармен жауып жатыр. Себебі мына сайлаудың қорытындысы көтеріліске әкеліп жатса, қауіп қатерден аулақ болу деген мақсатпен жасалып жатыр. Және алда жалда наразылық шаралары болған күннің өзінде де тәртіпсіздіктерге ұласса, яғни ұлттық гвардия іске кіріседі деп айтылып жатыр. Талғат Алманов, Ренат Садыров, Хабар 24, Вашингтоннан. Ал Швейцарияда коронавирустық індеттің күрт өсуіне байланысты коменданттық сағат енгізілді. Осыған байланысты азаматтардың күндізгі сағат 23-тен таңғы 6-ға дейін себепсіз көшеге шығуына болмайды. Айта кетейік, өткен тәуліктің ішінде Швейцария елінде 22 мыңдай адамнан қауіпті вирус анықталды. 62 азамат қайтыс болды. Науқастардың көптігінен ауруханаларда орын жоқ. Барлық жерде маска тағу режимі орнаған, студенттер болса қашықтан оқуға көшірілді. Бұдан бөлек, сақтық мақсатында қоғамдық іс-шараларға қатысушылар саны 20-ден аспауы тиіс. Ақаудың алдын алу үшін Женевада кафе, барлар, кинотеатрлар, мұражай мен спорт залдары жабылды. Шаштараз бен сұлулық салондары да жұмыс істемейді. Мұнда шектеу қарашаның соңына дейін күшін жоймайды. Біз 2 жыл бұрын зейнетке шыққан қызметкерлерді шақырып жатырмыз. Жағдайды мейлінше тезірек қалыпқа келтіруіміз керек. Індеттің екінші толқыны әлсіз болады деп ойлап едік. Алайда ол біріншісінен де күштірек болып тұр.
Ал Израиль коронавируска қарсы вакцинаны клиникалық сынақтан өткізе бастады. Ғалымдар препарат толық зерттеуден өту үшін шамамен бір жыл уақыт кетуі мүмкін дейді. Мамандар дәріні толық сынамайынша оның қаншалықты тиімді екенін де дөп басып айту қиын деп отыр. Тілші әңгімелесін. Бүгінде әлемнің 200-ден астам зертханасында коронавирусқа қарсы вакцина әзірленуде. Олардың 50-ге жуығы зерттеудің соңғы сатысында. Ал Израильдің дайындаған дәрісі енді ғана сынақтан өте бастады. Яғни зерттеудің үшінші кезеңі басталды. Өндіріс жұмысына Нефциона институты жауапты. Орталық әдетте биологиялық қару әзірлеумен айналысатын. Вакцина шығару ісіне тартылған ғалымдардың басты талабы саяси күштер қысым жасамаса дейді. Ал мақсаты дертке қарсы дәріні кештеу болса да сапалы етіп шығару. Осыдан 2-3 ай бұрын айталмаған жаңалығыммен бөліскім келеді. Жер жаһан жаулаған індетке қарсы вакцинаның шығуына аз қалды. Оның қаншалықты тиімді екенін айту әлі ерте. Зерттеу жұмыстар жалғасып жатыр. Бұл шараға нақты қанша уақыт кететіні де белгісіз. Алайда тығырықтан шыға аламыз деген үміт бар. Ғалымдардың өздері қолға алған жұмысына баға беруге асықпайтын көрінеді. Вакцина жеті тексерілгеннен кейін алдағы жылдың жазында шығуы мүмкін деген болжам бар. Бастысы соңғы нәтиже. Істің шала болмаған абзал. Асығудың реті жоқ дейді мамандар. Бүгінде ғалымдар коронавирустың 46 түрін анықтаған. Оның тек жетеуінің ғана адамға ықпалы бар. Қалғандары жануарлар арасында тарайды. Күні бүгінгі дейін белгілі болған вирустың 46 түріне қарсы бірде-бір вакцина жоқ. Десе де үшінші саты ең ұзақ, әрі ең шешуші кезең. Мәселен, бұл кезде екпенің кері және жанама әсері белгілі болады. Вирусологтар вакцинадан пайда болған иммунитет уақытша ғана ұстауы мүмкін дейді. Мамандар олай болған жағдайда COVID індеті маусымдық ауруға айналып, індетке қарсы екпені кем дегенде жылына бір рет қабылдауға тура келеді дегенді алға тартады. Ғани Мұқаш, Сергей Ауслендер, Хабар 24, Израиль. Ал елімізде коронавирус жұқтырғандардың қатары қайта өсіп келеді. Тек өткен тәулікте тағы 449 адамнан коронавирус анықталды. Оның 226-сы Шығыс Қазақстан облысында тіркелді. Қауіпті дерт осы аймақта әсіресе дендеп барады. Жергілікті билік шектеу шараларын күшейтті. Бұдан бөлек солтүстік Қазақстан, Павлодар, Ақмола және Қарағанды облыстарында да эпидемиологиялық ахуал салыстырмалы түрде нашарлап барады. Жалпы ел бойынша науқастардың саны 112 мыңнан асып кетті. Батыс Қазақстан облысының Қаратөбе ауданында балабақша карантинге жабылды. Себеп жоспарлы операция алдындағы тексеріс барысында 3 жасар баладан қатерлі індет белгілері анықталған. Осыған байланысты баламен үйде және балабақшада қарым-қатынаста болғандардан да сынама алынды. Айта кету керек, облыста эпидемиологиялық жағдай мәз емес. Аудандық бас мемлекеттік санитар дәрігерінің қаулысына сәйкес балабақша карантинге жабылып, қорытынды дезинфекция жүргізілді. Эпидемиологиялық жағдай Батыс Қазақстан облысында біртіндеп күрделенуде. Осы Батыс Қазақстан облысындағы Жұлдыз ауылында мектеп апатты жағдайда тұр. Нысан 30 жыл бұрын салынған. Содан бері жібі түзу жөндеу көрмеген. Қазір ғимаратта 97 оқушы білім алады. Мектеп алды даярлық сыныбымен шағын орталықта тағы 30 шақты жеткіншек бар. Нысанның сырқы үрей туғызады. Қабырғасы қақырап тұр. Есік терезелерімен едені әбден тозған. Мектеп апатты деп танылғанына біраз жыл болса да әлі күнге мәселе шешілмей келеді. Жобалық сметалық құжаттар әлде қашан дайындалған. Елді мекенге жаңа білім ордасын салуға шамамен 500 миллион теңгедей қажет. Алайда бюджеттен қаражат бөлінбей келеді. Пейзінің өзі бір жылдай болған ба, дайын болғанына. Біз білмейміз ғой, баяғыда көрсеттік, бердік. Соң ол сәкім өз көзімен келіп көріп кетті мектепті. Ауылда халық ешқайда көшіп отқан жоқ. Тұрақтылық бар, жастар ауылда, бала саны жылдан жылға көбейіп кетір. Мұнай арзандады. Бұған не себеп? Мұны қазір экономика жаңалықтарында Қорған Төреқожадан білеміз. Қорған, тізгін өзіңізде. Қазір Брент маркалы мұнайдың барелі төмендеп барады. Бұған өз кезегінде Еуропадағы локдаунда әсерін тигізіп жатыр. Бұл жайында қазір толығырақ баяндайым, армағайын.
Екінші қарашада сауда-саттықтың ашылуында Brent сұрыпты мұнай фьючерсінің бағасы күрт төмендеп, бір баррель үшін 37 ақш долларын құрады. Brent маркалы мұнай жалпы айтқанда 2.11%-ке арзандады. Еуропадағы коронавирустық шектеулердің жаңа толқыны жанармайға деген сұранысты төмендетеді деген қорқыныш осылайша мұнай бағасының арзандауын алып келді. Нарықтар бұдан бетер жағдайға да дайындалып жатыр. Себебі білесіз, қазір әлемде саяси жағдайлар тұрақты емес. Дамушы елдердің валюталары да нығайып жатқан жоқ. Ресей рублі әлсіред. Негерек коронавирустың екінші толқыны әлемдік нарыққа қатты әсер етіп жатыр. Жаһанда сырқаттанған адамдар саны 46,5 миллионға жетті. Германия мен Франциядағы локдауннан кейінде Ұлыбританияда жаңа шектеулер шараларының енгізілетіні жарияланды. Сарапшылардың болжамынша ақштағы президент сайлауы да жағдайды ушықтыра түсуі мүмкін. Себебі білесіз, елдер арасында текетірес. Ал егер Құрама Штаттардың билігіне Джо Байден келсе, ол Мәскеуге санкцияны күшейтпесе жеңілдетпейді дейді мамандар. Ол өз кезегінде рубльдің құлдырауына алып келмек. Бірақ әзірге белгісіз кімнің президент болары. Бір анығы, Байденді қолдап отырғандар да аз емес. Ел тұрғындары үйге деп банктерден қарыз алуды екі есеге көбейткен. Ұлттық банктің мәліметінше өткен 9 айда қаржы ұйымдары ипотека үшін азаматтарға 2 триллион теңгеден көп қаржы берген. Ал бұл былтырғы жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 460 миллиардқа көп. Осылайша қазақстандықтардың ипотекалық берешегі 28%-ке өскен. Көбіне үйлер Нұр-Сұлтан, Алматы және Шығыс Қазақстанда көп рәсімделген. Мал солтүстік Қазақстан, Қызылорда мен Түркістан облыстарында керісінше тұрғын үй үшін банктен қарыз алғандар аз. Бізде ипотека рәсімдеп жатқандар көбейсе, пандемия кесірінен әлемде ақша аударымдарының азайып жатқаны байқалады. Дүниежүзілік банктің дерегінше жақындағы мигранттардың отандарына оралуы айналымдағы ақшаның кемуіне алып келген. Болжаммен жыл соңына дейін транзакциялардың 7%-ке немесе 508 миллиард долларға қысқаруы мүмкін. Ал келер жылы тағы 7.5%-ке азаюы кәдік. Ақша көлемі көбіне Еуропа мен Шығыс Азияда кемуі ықтимал. Кезек нарықтағы бағайдарында бүгін құрманың келісі қанша тұратын баяндаймыз. Сонымен Қостанайда құрманың келісі 320 теңге. Шымкентте 350 теңге. Қызылордада 400 теңге тұрады. Талдықорғанда да баға Қызылордамен бірдей. Ақтауда құрманың келісі 500 теңге. Алматыда 550 теңге. Оралда 600 теңгеге алуға болады. Өскеменде 450 теңге. Атырауда да осы шамада. Ал Елордада құрманың бір келісі 650 теңге. Әдеттегідей соңында валюта бағамына тоқталайық. Доллар кешеден бері тағы 2 теңгеге қымбаттады. Сонымен ұлттық банктің мәліметінше ақштың 1 доллары бүгін 434 теңге 58 тиын, евро 505 теңге 81 тиын, рубль 5 теңге 41 тиын. Бүгіндікке айтарым осы, сіздермен болған Төреғожа Қорған. Қорған, ақпаратыңызға рахмет. Енді кезекті жарнамаға берейік, арнамыздан алыстамаңыздар.
Acaba oradan buraya da geliyor olabilir. Evet evet. Baksın oraya bir. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Мүмкіндігі шектеулі жандар мүгедектігін растайтын анықтамаға онлайн өтінім берсе, бір жылға ғана анықтама алуға мүмкіндігі бар. Ал мұндай шешімге дімкәс балалардың ата-аналары наразылық білдіріп отыр. Өйткені айықпас дертке шалдыққан азаматтар үшін қысылтаяң кезеңде ауруханаға барып жүріп тұруда қиындық тудырады. Тілшіміз баяндасын. Анар Алмасованың үш баласының да мүмкіндігі шектеулі. Ол карантинде біраз қиындыққа тап болған. Себебі 4 жасар қызы Амаль туғаннан церебралдық сал ауруына шалдыққан. Енді мүгедектігін дәлелдеу үшін жыл сайын куәландырып отыруға мәжбүр. Естественно, она плачет. Она, во-первых, она всех врачей боится. Қызыма мүгедектігі туралы анықтама туа сала берілді. Қазір жасы 4-те, бірақ әлі сөйлемейді. Келесі жылы анықтаманы тағы алуға жет, бірақ оның машақаты көп. Мысалы, құжатты жарты жылға береді. Демек, біз қайтадан бір ай бойы барлық қағаздарды дайындауымыз керек. Қызыма өте қиын. Бұлшықеттері боса, буын ұстамайды, мазасызданады. Балалардың ауруын біле тұра, неліктен 4 жылға анықтаманы бермеске? Мамандардың айтуынша, кембағал жандар тексеруден өтуі керек. Себебі операциядан кейін диагнозы да өзгеруі мүмкін. Пандемия кезінде Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі анықтаманы 3 ай мерзімге автоматты түрде ұзартты. 25 наурыздан бастап 55 мыңнан астам мүмкіндігі шектеулі азамат қайта куәландырылды. Медицинская организация должна. Мүмкіндігі шектеулі жандардың диагнозы қойылғаннан кейін 4 ай бойы дәрігерлердің бақылауында болады. Дімкәс жандарға мүгедектік 6 ай, 1 жыл, 2 жыл, 5 жылға дейін беріледі. 16 жасқа толғанға дейін де анықтаманы алуға болады. Алайда адамның диагнозына байланысты. Карантин кезінде мүгедектігі бар адамдар медициналық әлеуметтік сараптамаға келе алмаса, онда электронды цифрлық қолтаңба арқылы немесе электронды үкімет порталы арқылы өтініш бере алады. Куәландырылудан қайта өтпеген жағдайда зейнетақы берілмейді. Бір жапырақ қағазды алудың машақаты мол. Онсыз да жүріп тұру қиын жандарға мұнша қағазды жинау оңай шаруа емес. Мәжіліс депутатының айтуынша, медициналық сараптамалық орталықта кей кезде кембағалдықтың бірінші тобын емес, екінші топ мүгедектігін береді. Салыстырмалы түрде олардың жәрдемақысы әлдеқайда аз. Это люди, у которых ослаблен иммунитет. Олардың иммунитеті әлсіз, қысылтаяң кезде басқа азаматтармен бірге кезекте тұруы тиіс және індетті жұқтырулары әбден мүмкін. Мәселен, Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі бұл медициналық әлеуметтік сараптамаларды қазір онлайн жүргізсе, денсаулық сақтау министрлігінің мамандары олар баланы физикалық түрде тексерілуі тиіс дейді. Жалпы мүмкіндігі шектеулі азаматтарға автоматты түрде 3 жылға анықтама беру қажет, себебі ата-аналарға да оларға да бұл үлкен қиындық тудырады. Делают заключение, выносят автоматы. Они собирают все копии наших выписок. Плюс у нас постоянно мы должны проходить ЛФК. Біз емдік дене шынықтыру курсынан өтуіміз қажет. Қызыма операция жасаған, сол себепті оның бұлшықеттері босаған буын ұстамайды. Курстың өзі 40 мың теңге, қосымша тағы дәрдәрмектері бар. Мемлекет тарапынан бір жылға ауруханаға жатып, ем алуға мүмкіндігі бар. Айта кетейік, 2019 жылда мүмкіндігі шектеулі жандарға 5 жыл мерзімге анықтама берілетін болды. Ауыр дерттен айығуы екіталай 19 аурудың тізбесі жасалған болатын. Наргиз Бекмағанбетова, Марат Тиханбаев, Хабар 24. Австрияда теракт. Вена қаласының орталығында әзірше белгісіз біреулер тұрғындарға оқ жаудырған. Екі адам қайтыс болғаны, 5 адамның жараланғаны хабарланды. Олардың арасында полиция қызметкері де бар. Австрия канцлері Себастьян Курц оқиғаны теракт деп мәлімдеді. Geht's bitte, Olle.
Енді шетел басылымдарына өзек болған жаңалықтар топтамасына кезек береміз. Бізбен бірге болыңыздар. Демократтар мен республикашылдардың ми құрылымы әртүрлі деп америкалық ғалымдар жаңалық ашты. Журналист Лидия Денвард былай деп жазады. 2013 жылы Небраска, Линкольн және Райс университеттерінің саясаттанушылары өздерінің бейінділік кітабында либералдар мен консерваторлар арасындағы айырмашылық терең. Өйткені олар адамның жеке басының ерекшеліктері мен биологиялық бейімділігіне де тәуелді деген тұжырым айтқан болатын. Зерттеулер көрсеткендей, консерваторлар либералдар қарағанда қауіпсіздікке болжамдауға және беделге көбірек назар аударады. Ал либералдар жаңашылдықты және күрделілікті қалайды екен. Либералдарда әдетте мидың алдыңғы бөлігін құрайтын сұры заттар мен жүйке жасушалары көп болады. Бұл аймақ қателерді анықтауға және қайшылықтарды шешуге жауапты бөлшек. Ал эмоцияны реттейтін және қауіп-қатерді бағалайтын бөлік керісінше консерваторларда көбірек делінген мақалада. Бұл таңғаларлық белгі шындыққа жанасқаны мен нақтылайтын сұрақтар әлі де жетерлік. Мысалы, ми әлемді туғаннан осылай қабылдайма, әлде айырмашылықтар саяси талғаммен қалыптасып күшейе ме түсініксіз. Автор партияға деген ықылас адамның кімге дауыс беретіндігін ғана анықтамайды. Олар біздің есте сақтау қабілетімізге, пайымдауымызға, тіпті шындықты қабылдауымызға да әсер етеді дейді. Алдыңғы шептің батырлары Рейтерс агенттігі коронавирусты науқастардың денсаулығы мен өмірі үшін күресіп жатқан дәрігерлердің суреттерін жариялады. Фототоптамаға Германия, Сербия, Франция, Мексика, Испания, Италия, Бельгиядан жіберілген медициналық қызметкерлердің суреттері енген. Әсерлі кадрлардың барлығы оқыстан түсіріліпті. Түркиялық зерттеулерге сәйкес 2035 жылға қарай жүрек қан тамырлары ауруына шалдыққан адамдар саны 1,5 есеге өседі. Шындығында адамдар пайдалы тағамнан көрі дәмді бірақ зиянды тамақты көбірек тұтынады. Түркияда 2016 жылы 3,5 миллионға жуық адамға жүрек қан тамырлары ауруы диагнозы қойылды. 2035 жылға қарай бұл көрсеткіш 5,5 миллионға жетеді деген болжам бар. Түркия сатылатын азық-түлік құрамындағы трансмайлардың мөлшеріне шектеу қойды. 100 грамм майдың ішіндегі трансмайдың үлесі 2 граммнан аспауы тиіс. 2021 жылдың қаңтарынан бастап бұл шектеу Түркияда күшіне енеді. Бұған дейін Еуропалық одақта осы іспетті тыйым енгізген болатын дейді мамандар. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы 2023 жылға дейін өнеркәсіптік трансмайларды, яғни өңделген және жасанды жолмен алынған майларды азық-түлік қамтамасыз ету тізбегінен толығымен алып тастауды мақсат қылып қойды. Доцент Айча Бояджи таза зәйтүн майы, көкөністер, жемістер, дәнді дақылдар, бұршақ дақылдары, азғана ет пен сүт өнімдерінен тұратын жерорта теңізі диетасын ұстануға кеңес береді. Өнеркәсіптік трансмайлар өңдеу кезінде май құрылымын өзгерту арқылы жасалады. Ол өнімнің дәмін жақсарту және сақтау мерзімін арттыру мақсатында қолданылады. Трансмайларды көп тұтынатын адамдарда жүрек ауруы, сондай ақ қант диабеті, семіздік сияқты дерт жиі кездеседі деп қортындылайды автор. Әлемде жануарлар тасымалдайтын және адамдарға жұғуы мүмкін 850 мың зерттелмеген вирус бар. Бұл туралы халықаралық ғалымдар тобы ескертеді. Зерттеу нәтижелерімен Daily Mail де бөлісіпті. Жабайы табиғатты қорғау шаралары тоқтатылса, пандемия жиі және ауыр формада болып тұрады. Қоғамдық денсаулық сақтау шаралары мен жаңа вакциналар ғана зоонозды аурулардың алдын алуға көмектеседі деп жазады Daily Mail. Зерттеулерге қатысқан 22 сарапшының пікірінше, бізге пандемия дәуірінен аулақ болуға тек осы тәсіл ғана мүмкіндік береді. Ғалымдар ең алдымен ормандарды отауды тоқтатып, егістік алқаптарды үлкейтпеу керек дейді. Оған қоса жабайы жануарларды саудаға шығарып, оларды тамаққа тұтынуды доғарған жөн. Ең бастысы, қоршаған орта ресурстарын мақсатсыз пайдалануды тоқтату керек дейді. Сарапшылардың пікірінше, мұндай қадамдарға жылына шамамен 40-50 миллиард доллар кетеді. Ал коронавирус пандемиясымен күрес
күреске жарты жылда 8-ден 16 триллион долларға дейін қаражат жұмсалды. Яғни қатердің салдарын жойғаннан алдын алған әлде қайда тиімді болмақ деп аяқтайды Daily Mail. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Испанияның жағалау күзеті 200 иммигрантты құтқарды. Барлығы дінаман. Қазір олар Аргенеген қаласындағы уақытша орталыққа орналастырылған. Белгілі болғанда екі қайыққа отырған кірмелер Канар аралдарына жетпек болыпты. Айта кетсек, қаңтар мен қазан айларында Испанияға ағылған босқындардың саны азайғанымен өткен жылмен салыстырғанда әлдеқайда көп. Ішкі істер министрінің хабарлауынша аталған өңірге 8000-нан астам заңсыз кірме келіпті. Ал Испанияның Мадрид қаласында полиция өкілдері түнгі клубтарға рейд жүргізген. Нәтижесінде тәртіп сақшылары коменданттық сағатты елемеген 100-ден астам көңіл көтеру кешін анықтады. Карантин талаптарын бұзғандарға қатаң жаза қолданылды. Ақпарат көздерінің хабарлауынша есігін тас қылып бекіткендерді анықтау үшін офицерлерге өрт сөндірушілерді шақыруға тура келген. Айта кетейік, өткен аптада Испанияда жарты жылға төтенше жағдай режимі жарияланды. Жалпы пандемия басталғалы 1 миллионнан астам Испания азаматтары індеттің ілмегіне іліккен. Оның 35 мыңнан астамы вирустың құрбаны болды. Ал эпидемиологиялық ахуал күрт ушыққан Чехияда дәрігерлердің жұмысын жеңілдету үшін студенттер мен волонтерлер өз көмегін ұсынды. Сондай-ақ зейнетке шыққан дәрігерлер де жұмысына қайта орала бастады. Еріктілердің арасында Прага қаласының мэрі де бар. Волонтерлер алдымен арнайы медициналық дайындықтан өтіп, кейін игілікті ісіне кірісе бастайды. Жергілікті биліктің хабарлауынша пандемия басталғалы 10 мыңнан астам медицина саласының қызметкері коронавирус індетін жұқтырған. Соңғы бір аптаның өзінде науқастардың саны күрт артып, Чехия Еуропа аумағы бойынша өлім-жітім көрсеткішінен антирекорд орнатты. Қазір жергілікті ауруханаларда орын тапшылығы байқалады, ақ халатты мамандардың жетіспеушілігінде жағдайды одан бетер ушықтырып отыр. Енді мәдениетке саяхат, алда спорт жаңалықтар бар, арнамыздан алыстамаңыздар. Астана концерт залында қазақ оркестрінің артисі, халықаралық байқаулардың лауреаты Жанар Қасымованың онлайн концерті өтті. Кеш барысында ол Евгений Брусиловскийдің «Бозайғыр сюитасының» толық музыкалық нұсқасын алғаш рет орындады. Бұл шығарма қазақтың байырғы туындысы. Сюита менің жаныма өте жақын. Және тесітура бойынша аспабыма келеді. Өйткені прима қобыз, жетілдірілген қобыз екені барлығына мәлім. Евгений Брусиловский Затаевичтің мұрасына жүгініп, туындыны скрипкаға арнап бейімдеген. Ал ол өз кезінде бұл күйді қазақ халқының композиторы Рахат Аманбаевтан жазып алған болатын. Сонымен қатар онлайн концертте Жанар Қасымованың бастамасымен құрылған «Бозайғыр» ансамблі алғаш рет өнер көрсетті. Әзірге квинтеттің репертуарында 12 туынды бар. Қазақ оркестрінің концертмейстерлерінен құрылған ұжым кеште қазақ композиторларының 3 туындысын орындады. Қорқыттың қоңыр күйімен бастаймыз. Оны Шек Таспаптар квартетіне арнап түсірген Әлқуат Қазақбаев деген азамат қобышы. Сол шекті біздің әйгілі Ғайзы Жұбанов атындағы шекті аспаптар квартетімен мен орындағам оны. Енді осы өзімізбен осы Бозайғыр тобымен орындайық деп жатырмыз. Квинтет артистері көптеген республикалық және халықаралық байқаулардың лауреаттары. Құрылғанына көп уақыт болмаса да, музыка әлемінде өзіндік орнын алып үлгерген. Алдағы уақытта Астана опера сахнасында көрермен назарына концерт ұсынбақ. Карантиндік шектеулер алынған соң шетелдерде қазақтың күйлерін орындамақ ниетте. Қарағанды облыстық бейнелі өнері мұражайында бірегей жоба бастау алды. Арт шеберхана, шығармашыл отбасы идеясы бүкіл отбасына күнделікті күйбеңнен арылып, өнер әлеміне сапарлауға мүмкіндік береді. Бұл жоба бойыңызда бар барлық таланттарды ашуға мүмкіндік береді бүкіл отбасы мүшелеріне. Алғашқы нәтижелерді де байқап отырмыз. Яғни көптеген отбасылар бізге қуана келіп, біздің тапсырмаларды құштарлана орындап, бейнелеу өнерімен белсенді айналысып, бұрын байқамаған қырларын ашып жатыр.
Отбасылық жауқарды салуға бірнеше сағат жұмсалады дейді музей қызметкерлері. Картинаны алып кетуге немесе көпшілік назарына ұсынылу мақсатында қалдырып та кетуге болады. Сурет салуда келушілер қандай құралды таңдайтыны маңызды емес. Ол гуашь, қалам, бояу болсын, бастысы картина авторлардың көңілінен шықса болғаны. Біздің музейде өнер тілдер палитрасында онлайн жобасы жүзеге асып жатыр. Онда біз өнер туындыларын автордың көзімен көрсетеміз. Мәселен, ол әзербайжандық болса, онда әзербайжан тілінде сипатталады. Бұл цикл дәл қазір жүріп жатыр және әлі де жалғасады. Қарағанды облыстық бейнелеу өнері музейі отандық және шетелдік суретшілердің шығармашылығына қызыққандардың барлығын онлайн жобаларды қалт жіберіп алмауға шақырады. Айта кетейік, өнер ордасы карантин кезінде де жүздеген жарияламдар жасап, әлеуметтік желілерде түрлі тақырыптар аясында кездесулер ұйымдастырған болатын. Жастар театры елордалық көрермендер назарына «Махаббат миниатюралары» атты концерттік бағдарламасын ұсынды. Сәби Дүйсенбиевтің махаббат туралы әңгімелерінен құралған бұл қойылым театр актерлерінің қызықты этюдтерімен және әуезді әндерімен әрленді. Бұның енді шығу тарихы бар. Темірбек Жүренов атындағы ұлттық өнер академиясында оқып жүрген кезіміз 4-ші курс. Москваға фестивальға шақырды бізді. Сол кезде пойыздың ішінде шыққан спектакль еді бұл. Үш күн ары, үш күн бері жүретін жолымыз бар сол жерде. Пойызда бізге ұстазымыз Нұрғанат Жақыпбай таратып беріп монологтарды. Сол келгенше жаттап академияны сахнасында біз келген кезде концерт бергеміз. Содан бері бұл спектакль ретінде, концерттік бағдарлама ретінде осы театрдың қанжығасында. Монолог, әдемі би және әсерлі әндерден тұратын бағдарлама театр сахнасында жыл сайын қойылып келеді. Нәзік сезімге негізделген шығарма халықтың ыстық ықыласына бөленген қойылымдардың бірі. Спектакльдің ерекшелігі Сәкен Сейфуллиннің «Тау ішінде» әні және басқа да халық әндері шетелдің әндерімен ұластырылып, ерекше форматта шырқалды. Әзірге айтарымыз осы. Маска тағып, әлеуметтік арақашықтықты сақтай жүріңіздер. Мен сіздермен қоштасам, амандықта жүздесейік.